Ал Актобеде су тасқынына қарсы штаб өз жұмысын бастады. Биыл былтырғыдай қауіп жоқ, дейді төтенше жағдай қызметі. Дегенмен қолда бар техника дайын тұр. Әр қайсысы 20 текше метр су айдауға қауқарлы 10 арнайы техника мен 3 жылжымалы су сорғыш машина шығарылады. Тракторлар мен крандар барлығы 100-ден астам техника дайындалған. Қазір қала көшелері мен арықтардағы қар шығарылып жатыр. Облыс аумағында 11 ірі су қоймасы бар. Қала маңындағы Қарғалы, Ақтөбе және Сазды қоймаларындағы судың деңгейі күнделікті тексеріліп отыр. Ондағы бөгеттердің гидрожүйелерде жіті бақылауға алынған. Қиындық туған жағдайда халықтар, тұрғындар хабарласуынан болады. Қазір сол қоңырауларға байланысты комиссия орындарға шығып, қажеттілік бойынша тиісті шаралар атқаратын боламыз. 5200 тонна инертті материал дайындалып тұрды осы Ақтөбе-Гардастрой мекемесінде.